қызық емес. Біз кредит алуды уыққа тұратын халықпыз бар. Біз кредитті қай кезде аламыз? Біз киім алу үшін алмаймыз, тамақ алу үшін алмаймыз. Ұлды үйлендіргенде, қызды ұзатқанда аламыз. Кредитті сол кезде аламыз. Біз алып аламыз да, сосын төлейтін уақыт келгенде қысылмаймыз ғой. Ана бізде КВН-де Ярослав Милёкин деген жігіт білесіздер ғой, Ярослав? Ярик. Сол мен бірге жүремін ғой. Кредит алса, 3 күн қалған кезде кредит төлеудің уақыты жақындаған түрінен білемін ғой. Что случилось, если да, кредит там завтра? Ну нормально, закроем, придумаем. Менде де кредит бар. Маған 3 күн, как будто 3 ай бар секілді жүремін. Біз спокойныймыз ғой. Біз жалпы кредит алып аламыз да қысылмаймыз ғой. Үшін түнде жатарда ойлап жатасың, қай банктен алсам екен. Бір банк бізге аз, екінші банк деп ойлап отырмыз. Үшінші банктен звондаса, не болды, тұрсын төлейміз ғой. Сотқа берімде соттап жіберді ағылайсың ба? Үш банктың өзі звондауға қорқады.